Абыл Бақытжан қазақ-түрік лицейінің 7-ші сынып оқушысы, қазақ тілі пәніне баса ден қойған. Мектеп қабырғасында өтетін талай олимпиадаға қатысып жүр. Оның таныстырған бүгінгі жобасы қазақ тілін жетік меңгеруге арналған. Бұл ойынның мақсаты қазақ тілін жақсы білмейді, бірақ сөйлеу білетін сол адамдарға арттыруға. Жан сөздік қорын арттыруға қолданылады. Бұл көріп тұрғанымызды мына бір шырпыдан естелік апа екіміз. Бұл жерде үш сөз болады. Үш сөз, біріншісі синоним, амоним, ішінде антоним болады. Бұл бала синонимін және де амоним антонимдерін табу керек. Сонда бұл қазақ тілін баланың сөздік қоры көбейеді. Бұлар 10-ші сынып оқушылары Шамиль мен Жантөре. Физика пәнінің мұғалімі берген тапсырманы орындаймыз деп, интернет арқылы ізденіп су қысымымен қозғалатын шөмішті пластик пен медициналық шприцтерден құрастырған. Айтуларынша құрастыруға шамамен бір апта уақыт кеткен. Бүгінгі фуарда біздің жасаған проектіміз осы гидравликалық трактор болып табылады. Осы машин біз жалпы 5 күнге жуықтай жасап бітірдік. Бұл идеяны интернетте көптеген материалдарды ізденіске шолығып, және де осы материалда тауып алып, осындай гидравликадан және де тек қана сумен жұмыс жасайтын тракторды жасауға тырыстық. Негізі мына жақтары қосылуға өте қиын болды осы жерді. Содан біз негізі дрельмен істеп, соны тесіктерін істеп. Көрмеде барлығы 70 жоба таныстырылды. Олардың біреуі екіншісінен асып түседі. Көрем деп келгендердің үлкен қызығушылығын туғызды. Келушілердің көбі қаламыздағы мектеп оқушылары болды. Мақсатымыз балаларын білімін көтеру. Теорикалық жөнден лисеімізде көрген білімі осы жерде көрмеде балалара практикалық жөнде көрсету. Қала мектептерден келген оқушыларға осы бізім балаларымызын істеген жұмыстары көрсету, осы балалара да көмектесу, оларды қызықтыру. Назарға ұсынылған жобалар арасында роботтар да, күнмен қозғалатын шағын көліктер де, химиялық реакциялар да, тіпті бір қарғаннан көзді алдайтын заттар мен адам рефлексін тексеретін айла тәсілдер де бар. Мәселен, темекі түтінінің мақтаға сіңуін көрсететін жобаны ең өзекті зерттеудегі болады. Шылым шегушілердің күннен күнге көбейіп бара жатқан ескерсек, аталмыш жоба түтіндеткен азаматтарды бір ойлантары сөзсіз. Осы барлық проектілерді қараған кезде барлығына да ең қызық жақсы маған қатты әсері қалдырған ол өкпедегі құбылыс, темек тартқанда өкпеде құбылыстар. Мақтаға істегенде өкпеде қап-қара құбылыс болады, оның темек ен тартпайтынды шешім қабылдадым өзіме. Қазақ түрік лицейі оқушыларының жобаларын тамашылауға келген құрдастарының таңданысында шек болмады. Әр келуші өзіне жақын саланы таныстырған жоба маңына барып, суретке түсіп, естен кетпес мағлұмат алуға тырысты. Мейірлан Алтынбек, Қанат Таспағанбетов, Тәулік.